Елисей даласы коттеджі қалашығы мен Елмай тұрғын үй кешенінде құрылыс жұмыстарының тоқтап тұрғанына 7 жыл. 23 гектар аумақтағы шала қалған мына коттедждердің саны 323. Тоқтап қалған құрылыс жұмыстарын аяқтап, кезінде алданған үлескерлердің мәселесін шешуге мемлекет 5 миллиард 288 миллион теңге бөлді. Қаржы бөлінсе де құрылыстың уақытылы басталмауына кейбір үлескерлердің өздері кедергі болып отыр. Ну, пишут письма в основном. Үлескерлер облыс әкімнің орынбасарына, прокуратураға, қаржы полициясына арыз жазады. Компания жұмыс істемей жатыр деп. Біз осы уақытқа дейін атқарылған жұмыс жайында арнайы мемлекеттік органдарға жауап береміз, дәлелдейміз. Бұның бәрі уақыт алады. Бұдан былай коттедж қалашығын толыққанды аяқтау жұмыстарын Жетісу жаңа құрылыс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жүргізеді. Қазір олардың қолында 251 үлескердің қалашықтан үй алуға құқылы деген тізімі берілген, ал тізімге ілінбеген үлескерлердің үздіксіз сотқа шағымдануда жұмысқа кедергі келтіріп отыр. Бүгінгі күнге дейін 22 гектар жердегі құрылысты бастауға қажетті құжаттар жиналып, мемлекеттік сараптамаға жіберілді. Қалған 1 гектар жердің құжаты әлі қолға тимеген. А мы в данный момент госэкспертизу документы. Біз 1 гектар жердің құжатын 10 күнін ішінде мемлекеттік сараптамаға өткіземіз деп оларға кепілдік хат жаздық. Ол жер қазір үлескерлердің қолында. Егер біз 1 гектар жердің құжатын уақытылы өткізбесек, құрылыстың басталуына тағы кедергі болады. Бұл бізге де үлескерлер үшін де тиімсіз. Қарасай ауданының аумағындағы премия тұрғын үй қалашығына алматылық үлескерлер бір жыл бұрын қоныстанды. Баспаналы болғанына қуанғанмен тұрғындар облыс қармағына қарағылары келмейді. Себебі олар көпқабатты тұрғын үйлердің аумағы қаланың бақылауына өтсе, бұндағы инфрақұрылым мәселесі шешілер еді дейді. Енді дольщик болып ақша салдық қой. Сол кезде бізге берілетін үйдің бәрі осы қаланың ішінде болатын. А енді жағдайға байланысты жаңағы небір жемқор не алдамшылардың салдарынан біз қазір осы Қарасай ауданына жерінен амал жоқ келдік. Қаланың балансы өтіп осы қалаға кіргізсе бізді тегі жақсы болады.